Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Kental ağa деп қойсаң, қалғалай кей салып қалай. Жақсы, өзің. Мен қарызымды қашан қайтарасың 500 теңге? Қайда қарыз? 500 теңге. Қайдағы 500 теңге? 2007. 2007 жылы. Сонда мен 500 теңге алып едім. Иә, Суперстар кезет, есіңде жоқ па? Қой, қайдағыны айтпай. Жарайды, ондағы студияда есіңге түсірем. Дайындал. Бағдарламасы. Шайларыңыз тәтті болсын, шайларыңыз қызыл болсын, ғұмырларыңыз ұзын болсын, дұшпандарыңыз қаша берсін, бақтарыңыз тек қана алға таса берсін. Қош келдіңіздер. Бәрекелді, біздің студиямыздың ортасында Заратуштра бэнд. Жігіттер мәз болсын, қош келдіңіздер. Қол соғып қойыңыздар. Ал енді бүгінгі біздің студиямыздың қонағы кім деп ойлайсыздар? Кім? Қайрат Нұртас? Жоқ, Қайрат Нұртас емес, кім? Кентал. Дәл таптыңыз біздің бүгінгі студиямызда Кентал! 1, 2, 3, 4, go! Yeah! Андай качоуль, андай качоуль. Жетет, кездесіп қалдық екеуміз. Аха, Кентал. Аха, Даник. Кентик. Дончонка. Кентенка. Донька. Конь. Бір. Екі. Үш кім бір жамында деген қайырлыға. Менің досым ғой, досым ғой. Қош келдің, Кентал. Қош келдің. Жайғасып отыр. Қош еметтеріңіз болсын. Ал енді өзіміз шай ішейік. Ой, ой. Сен қойшы, мен қолым кішкене шаршап қалдым. Болды, Кентал. Сен қойшы, сен қойшы. Сен қойшы маған. Қош еметтеріңіз. Кенталдың қолынан шай ішу деген арман ғой. Оп, оп, оп. Әдемі кенше. Әдемі. Академия ба студияларыңыз? Академия. Ұнай ма? Болды, иә. Жарайды. Заратуштра бэнд ұнай ма? Заратуштра. Иә, білемін жігіттерді. Біздің көрермендер ұнай ма? Иә. Кентал. Анау қызыңды айт маған ше. Қызылдағы? Иә. Ең әдемі қыздар біздің студияда. Сен білесің ғой, иә? Иә. Қазақстанның ең әдемі. 7-ші арна ұнай ма? Ұнай ма? Шай ішек бағдарламасы ұнай ма? Ұнайды. 7-ші арна ұнайды. Анау қызды ұнайды. Мхм. Апельсин де ұнайды. Негізі, құрметті телекөрермендер, Кентал менің жақын досым. 2007 жылы, 7-ші жылы ғой, иә? Суперстар кезет проектінде екеуміз бірге қатысқанбыз. Иә, Алматы қаласына барып, екінші турда бір бөлмеде жаттық. Сол енді кішкене айтып кетсең сол туралы. Оған былай айтып берейін. Сен өтпей қалдың, мен өттім. Болды. Жоқ, шың болса, саған шың жүректен алғысымды білдіргім келіп отыр. Өткені. Мен бірінші турдан екінші турға өткен кезде біраз ойландым. Қандай өлеңді айтайын білмей қалдым да. Содан кейін еске түсіп қалды. Даник бір өлеңді айтты әртүр. Сол өлеңді мен... Айтып берейін, қандай өлең айтып қой. Айт. Ты стала частью моей жизни, ты стала радостью моей. И вновь разлука ненавистной. Сөйтіп сол осы өлеңді айтып, мен өттім, үшінші орын алдым Суперстарда. Рахмет дейсің ба? Мен де бір мәз болып қалайын. Рахмет, рахмет, Данияр деп. Рахмет, Данияр. Саған рахмет. Неге Кентал? Кентал ол Кенжеболатов Талғат деген қысқасы. Үш әріптен алынған. Кенжеболатов Тал қостың да. Деп қостың да сосын Кентал болып кетті. Өзіңнің идеяң, иә? Иә, мен кішкентай бала кезімнен шығарған ойым ғой, ойлап тапқан. Шай ішіңіз. Иә, мен шай ішіп отырмын. Бір суретке назар аударайық, Кентал. Қарап ал. Бірлік
болсын әлемге, бірлік болсын елімізге. Аман бол халқым, халқым менің. Бірлік болсын әлемге, бірлік болсын елімізге. Сөзің кім шығарды? Сөзім өзім жаздым, бір сағаттың ішінде. Бір сағаттың ішінде. Шабыт. Шабыт деген ұрып тұр ғой. Бірлік болсын әлемде, бірлік болсын әлемде. Мен мынау негізі бұл өлеңді сен іздедім, мен қайдан табам деп базарға бардым. Жаңа көк базарға бардым да, жаңа дискті тауып алдым. Үйге барып шабыттан қостым да, диск сызылып қалды деп ойладым басында. Бірлік болсын әлемде, тірлік болсын. Қайталай береді, диск сызылып қалды деп ойласам, ана жаққа барып неге болай деп қайтарып беріңіз, сөйтсем оказывается сондай ән екен. Басында бірінші рет, алғашқы рет солай қабылдадым мен. И маған қатты ұнады. Көрермендерге ұнады ма бұл ән? Ұнай ма? Рахмет. Неше рет айтылады ішінде бірлік болсын әлемде деп? Санаған жоқпын. Мен санадым. Саған айтайын ба? Айт қанша? 24 рет. 24 рет? 24 рет айтылады екен. Сондықтан мысалы сен концерттерге шығасың ба? Концерттерге шыққан кезде сценарий бойынша жаңа қанша рет жазылды? 24 рет жазылса 24 рет айтасың, иә? 26 рет айтылған кездерің болды ма? 23 рет или 21 рет? Кісілер айтады, сен 24 рет айттың ғой, болды қайтадан айт деген, ондай жоқ, болған жоқ. Болған жоқ, иә? Жетеді ғой 24-тің өзі былай ғой. Сосын? Сосын сол. Аха. Келеді да маған, далаға далаға дейді да. Ааа. Сосын мен шығамын далаға. Қарасам, әпе-жіптері қыз тұр алдында. Сөйтіп танысайықшы ағай дейді да, сол танысып кеттік. Ата Айнур екен. А, ол сіздің маршрутқа отырып кетіп қалды ғой, иә? Маршрутқа отырып кетіп қалды. Жарайды, жарайды. Міндетті түрде хабарласамыз оған. Чорикіңіз. Кентал, мен өлең жазайын деп жатырмын. Өзім, иә. Сәттілік. Рахмет. Менің негізі ойымда ән бар, шай ішу деген ән. Ең бастысы сенің даусың болса болды. Шай ішу әні. Былай міне, қара. Шай ішік бағдарламасында шай әні Кентал менен Даниярдың орындауында. Ал, қабыл алыңыздар, көшемет басын ағайын. Іске сәт, Кентал жіберші. Класс көрсет. Ыстық болсын шайыңыз, қайық болсын төріңіз. Шай құйшы жеңгем, жеңгем менің. Ыстық болсын шайыңыз, қайнап тұрсын төріңіз. Шай құйшы жеңгем, жеңгем менің. Құйшы, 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 қара шай, қызыл шай. Құйшы, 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 қара көп, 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 көп шай. Көп шай, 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 шай. Құтты болсын премьера. Шай әні. Сөйтіп жаңа қыз не болды? Далаға, далаға дейді да қайтан келеді. Шығамын да жал шықты мал дедім. Тұрмын мал не. Ағай танысайықшы дейді да маған. Жарайды танысайық дедім. Сөйтсе 18-дегі қыз. Маршруткамен кетіп қалды, иә ол. Аха. Бағдарламамызды жалғастырамыз. Кентал, назарың экранда болсын, бір қызық видео бар. Уважаемые, ваши документы. Негізі жігіт деген маған, жігіт ең асықпаңыздар. Жігіт деген қандай болу керек, қандай мінезді болу керек? Қатал болу керек пе, әлде жұмсақ, жаңағы ақ көңілі? Негізі жігіт қатал болу керек. Аха, қатал болу керек. Мықты болу керек. Негізі, иә, видеода жай ғана нәзік, полиция қызметкері сияқтысың. Біздің негізі полиция қызметкерлері жаңағы мінезі сыпайы болса, ақ көңілі болса, қалай болар еді сенің ойыңша? Сыпайы болса. Документіңізді болам, әрін демесеңіздер, иә. Жоқ па? Жарайды онда, баға беріңіз. Мен негізі әзілді жақсы көрем, өздеріңіз байқаған шығарсыз. Сондықтан ол бір әзілім ғой. Қошеметтеріңіз болсын. Рахмет, Кентал. Біздің тұрақты айдарымыз бар. Караоке деген айдар. Караоке. Караоке деген айдар. Рұқсат болса, Кентал, өзінен бір ән сұраймыз. Әннің аты. Сен деген әнді айтам. Сен. Динара Султан. Динара Султан? Динара Султан. Қабылдаймыз. Рұқсат болса, сахна төрі өзіңдікі Кентал. Музыка.
sen şaşırttın. Сахнан төрінде Кентау! Рахмет, Кентау! Рахмет! Жайғасып отыр. Жайыңды үш. Ал, Кентау, шығармашылығында қандай жаңалықтар бар? Жаңалықтар көп. Жақында Джастин Тимберлейкпен дуэт жазайын деп отырмыз. «Ай Алла мені» деген әнге. Сосын Нұрлан Еспанов деген ағамызбен дуэт жазамыз. Әннің аты? Кентал. Кентал деп аталады. Қошеметтеріңіз болсын. Киноға түстің бе? Киноға түстім. Наурыз кезет деген басты рөлінде ойнадым, ауылдың әкімі болып. Сосын одан кейін бірден Асқар Бейсенбиннің киносы. Содан кейін «Унесенный рейсім» деген кинода ойнадым. Басты рөл. Милиция болып ойнадым. Халыққа танымал бейін бар ғой өзіңіз сіңдегі. Көрсетпесең, Заратуштра бэнд бізде қолдайды. Жігіттер, Заратуштра бэнд дайын болсаңыздар, Кентал, дайынсың ба сен? Біздің көрермендеріміз дайын. Ал, бейінді көрсетсең. Мен сізге осындай биді көрсетейін. Қазақтың тойы бітпесін деп, тойға барған кезде, мен қазақтың халық биі бар. Бидің аты? Бидің аты Жұмабек аға. Жұмабек аға, бидің аты Жұмабек аға. Жұмабек аға. Оны былай білесіз. Он аяқты былай саласыз, қисық болу керек. Былай қисық болу керек. Сосын одан кейін былай саласыз. Не, былай саламын, иә. Сосын оны қайтадан қайтарасыз аяғында. Қайтадан қайтарамын. Сосын мынаны қайтадан қоясыз. Қайтадан қоямын. Мына қол былай кетеді. Былай ұстап тұрасыз, ашық қол. Иә. И кеттік. Кеттік. 1 2 Жұмабек аға дейі, керемет. Кеттік онда, отырамыз, е, жаңа қыз не болды? Сөйтіп, далаға, далаға дейді там маған. Шығам, ал, шықтым ал дейім. Иә. Қанша марет шығам мен, шақа өресім ба мен далаға деп. Иә. Сосын ол маршруткамен кетіп қалды. А, рахмет, рахмет. Кентал, енді өзіңнен ән сұраймыз. Жаңа әндер бар ма? Иә, бар. Бар, орындаймыз ба? Орындаймыз. Қандай ән орындаймыз? Жоқ, бұрынғысын айтып берейін, «Перизат» деген әнді. «Перизат» деген әнді айтып бересің, иә?
Рахмет, рахмет. Кентал Мырза, жайғасып отырыңыз. Ал. Айтшы негізі жанды дауыспен айтқан дұрыс па, әлде фонограммамен айтқан дұрыс па? Негізі мен жанды дауыспен айтқанды ұнатамын, өйткені қазіргі таңда көбісі айта алмайды жанды дауыспен, өйткені айта алмайды. Негізі жанды дауыспен айтқан дұрыс сияқты, иә? Тірі дауыспен, жанды дауыспен айтасың ба, әлде жаңа фонограмма қосып айтасың ба деп. Бекер емес ол сұрақ. Қазір біздің студиямызға 6 струналық гитара алып келеміз. Қошеметтеріңіз болса гитара пайда болады. Қошеметтеріңіз болмаса гитара болмайды. Қаттыра қол соғып қойыңдар міне. Қалай, жақсы ма? Қолың ал, Кентал. Ал жанды дауыспен орындап берсін. Кім біледі жаңа караоке плюс болған шығар. Айта берейін ба? Айта бер. Сойдын өлеңі. Ойнап айтам, мен өз жаңа әнді де айтып берейін сізге. Әннің аты? Ғашық жүрек. Ғашық жүрек әні. Онда Кентал сені сахнаға шығарайық, қайтадың сахна. Сахна сенікі ғой негізі. Шешеміз. Оу, ес! Шешек бағдарламасын жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, қошеметтеріңіз болсын! Негіз сенің жанрында бір стиль бар, я өзің? Я, менде стиль бар. Ешқандай. Сен мұнда отырш, мен мұнда отырайын, иә. Сен маған сұрақ қойш, мен шаршап болдым жұлдыздарға шырақ. Шай ішек деген бағдарламамызды қабылдаңыздар. Шапалақ, шапалақ. Бізде бүгін қонақта Данияр деген жігіт. Дуал шапалақ. Біздің. Ал, құрметті Данияр, жасыңыз нешеде? Жасым 28-де. 28-де болса, кеп қапсыз ғой 30-ға. Әуелі халқыма рахмет деп айтам. Мен қарап жүрген еліме рахмет деп айтам. Сіз бұлай, Данияр, асып-асып, мамама рахмет деп айтам мен, мамама, папама рахмет деп айтам. Саған рахмет шақырғанына. Оқас жоқ, келіп тұрыңыз. Сізге осындай сұрақ бар, Данияр. Сіз негізі КВН-де ойнағанда ең сүйікті жақсы көретін шуткаңыз бар. Ең жақсы көретін әзіл менде. У страха глаза велики, а нам казахам страх неведом деген әзіл. Түф, қалай кетті. Қошемет, сіз өзіңіз туралы бір-екі ауыз сөз мөлдірген көз деген. Негізі біздің команда Спарта Астана командасы 2006 жылы құрылған. Дәл осы жылы біздің командамызға 10 жыл толып отыр.
Құрмет, құрмет, құрмет. Мерей той, біздің мерей тойымыз, иә. Ал құрметті дәндер, бізге көрмендеріміз онда отыр. Алло, я тыңдап тұрмын. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен Қарағанды қаласынан звондап отырмын. Қарағандының өзінен ба? Иә, иә, иә. Атыңыз кім? Атым Біржан. Менің бір сұрағым бар еді, Кентал. Иә, айта беріңіз. Кімге? Даниярға ма, маған ба? Даниярға. Сізге не қыламын мен сұрақ? Жай. Сұра беріңіз Даниярдан. Данияр негізі өте талантты актер екен. Қанша ойындарын көріп жүрміз. Қандай дауысы, қандай өз-өзін қалайса. Болды, болды. Сұрағыңыз қойыңыз. Мен сұрағым бар Даниярға. Иә, сұрағыңыз қойыңыз. Неге өлең айтпайды Данияр? Неге өлең айтпайды? Осындай сұрам. Рахмет. Рахмет Біржан, жақсы сұрақ екен. Сіз неге негізі өлең айтпайсыз? Дарынды бала болсаңыз. Енді мен негізі өлең айтып жүрмін мен өзімнің. 2007 жылы мен Италияға бардым, жаңағы итальянский суперстар кезет болды. Екінші турдан өте алмай қалдым. Бір Массимилиано деген бір әнші болды. Массимилиано деген. Кенталито деген. Кенталито деген бір ән болды. Әнші. Массимилиано Кенталито деген. Сол мен «Де повере пасто поне ночи» деген әнді айтайын деген. Алтыда сол әнді айтып тастады. Сосын бетім қайтып, КВН-ге кетіп қалдым. Тағы да бір көрермендеріміз звондап жатыр. Алло, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Кім екен? Кім кім екен? Соны сұрап жатырмын сізден. Кім кім екен? Мен... Алло? Мен Робертпін. Роберт? Иә. Мен әжейін даусы деп естіп тұрды ма оны? Роберт па? Жоқ, даусым сондай. Роберт, жарайды. Кішкене кезінде даусым сондай. Мен Ақтау қаласынан звондап отырмын. Бізде қар қашан түседі? Жаңа жыл болайын деп жатыр. Бізге қар керек. Сол, мен негізі Даниярға емес, саған Кентал сұрақ. Қарды қашан алып келесің Алматыдан? Роберт, сіз... Роберт, неге сіз мен ренжітесіз солай? Маған қиын-қиын сұрақтарды қоясыз ма, Роберт? Енді сұрап отыр. Ал, енді бұлай айтайын. Енді Ақтауда қар жоқ, жаңа жыл жақындап қалды. Себебі сіз... Шешшір, шешшір, бас арқып қалады әтпіз. Ал, жарайды, рахмет. Енді... Құрметті көрермендер, иә. Роберт, сіз қазір қарап отырсаңыз, қайттан хабарласыңыз, иә? Мен просто сізге сұрағым бар сізге. Неге атыңыз Роберт деп? Кенталдың жүргізген ұнады ма сіздерге? Ұнаса қошеметтеріңіз болсын, иә. Менің арманым негізі бір студияға барып қонақ болу деген сияқты. Рахмет, арманымды орындадың сен, Кентал. Қошеметтеріңіз болсын. Қайталайын. Өз орныңа отыр, бұл трон менікі. Орным бөлек. Қатыра қошеметтеріңіз болсын. Бұл жетінші арнадағы шай ішек бағдарламасы және де біздің қонағымыз Кентал. Кентал, негізі бойдақсың, есен? Я бойдақпын. Бойдақсың, жасың нешеде? 29-да. 29-да. Қашан үйленеміз? Әр адамның өз маңдайында жазғаны бар, сондықтан күтеміз. Күтеміз, иә. Күтпек бұрын, Кентал, менде бір ой бар. Қыз іздейміз қазір саған. Келін іздейміз, іздеп көреміз ба? Енді Қазақстан эстрадасында болсын, жұлдыздардан болсын, қарапайым адамдардан болсын. Қандай қыздарды білесің, бойдақ қыздарды? Кешкі тобы Жанар Дугалова. Жанар Дугалова, иә. Енді келін таңдамас бұрын, назарын экранда болсын, Кентал. Бұл қыз сізге келін бола алмайды. Неге? Біріншіден, оның уақыты жоқ. Екіншіден, сіздің балаңызға қарамайды. Үшіншіден, бұл Жанар Дұғалова. Әй, Дұғалова екен, өзім де біліп отырым, сенен сұрамай. Неге қарамайды мен балама? Балам несі бар екен? Құлайу, құрсалчик. Ау, Кентал, көрдің ғой, е? Е. Кеу елінен скетч, е? Сен бір сөзбен айтқанда қазір қазақтың тайлағысың ғой, е? Образға кіреміз, камераға қараймыз. Жанар бәрін көріп тұр. Мамаң жоқта қазір ішкі дүниеңді, жүрегіңді бәрін айтып ал Жанарға. Түсінікті ғой. Ал, Жанар, тыңда. Жанар. Әй, сен кімсін? Кешіріңіз. Сен не, осы жаққа келін таңдауға келіп пе едің?
Sen ne balanın basın katırıp otursun? Kelinde tek kana men tandaysın. Öz aytı Janar dep apay. Endi öz aytı men emes, öz aytı. Öz aytı men Janarды tandayın dedim. Sen özün qoy mağan. Kerek emes bizge Janar. Mağan kadınba tamaq isteytin, kir juwatın, üydün bükül şarwasına men aytqanma könetin adam kerek. Quduy janım, işkinge berme ya. Kentau, yatsız. Janım, janım, japrağım men. Podstavil men. Japazında. Jarayt. Selametsiz bak, hoş geldiniz bizim stüdyomuzda Janar apay. Hoş geldiniz. Jaya, amandası olayım da siz ben apay. Onunuzdan bir suyup koyayım. Hoş geldiniz. Jaksı. Yen dursa veriniz, yen dursa veriniz. Yok, ben sana dursuğa gelin yok mu? Şaynagın adem ekim. Şaynagın. Ağır bırak apay, ağır. Ağır mı? Ya, mesela ben jıldızlar kelip otkan kezde özüm kuyup berem. Bırak sizge kuyu mağan ülken mertebe. Bərəkəldi. Körərmənlərin qorşumətləri sizə arnalat apa. Rahmat. Xoş gəldiniz. Çaydan alıb oturunuz. Qazaq elində sizdə qatal yene deyit. Solan qılay qırayız. Dürüst pa bu? Meni qızından da suraydı ekan. Biz küyü bala olub qalıb yatsaq, eğer de senin maman qatal ma deyib. Birinci sırağı sol ekan. Soğan kide ay jıldız aytat. Sizdin mınaday образда ойнағаныңыз бір жағына маған жаман болған сияқты. Барлығы сұрайды, қорқатын сияқты. Үйге келгенде кеу болан ой деп әкесін танытып, бір күтіп отырған сияқты. Кеу болан да сүйтізге кеу бола болға қорқатын сияқты деп. Ол енді солай берілген тапсырма ғой. Сонда әйелді ойнау керек. Демек соған көрімен сеніп жатса, менің кішкене де бір үлесім бар шығар. Рахмет апа. Енді күйеу еліне оралсақ, тайлақ қашан үйленеді? Енді мен осындай сұрақ болып тұр. Тайлақ үйленсе, күтіп отырмыз, барлығы күтіп отыр. Күйеу елі бітіп қалады. Егер көрермен қалып, тайлақты тез үйлендіргісі келсе, үйлендіру оп-оңай. Үйлендіре салам. Не көп қыз қып келіп жатқан. Соның ішінде қалаған қызымды алып бере салар едім. Бітіп қалады ғой. Негізі шынымен де мен өзім көңілімнен шығатын келін тапқан жоқпын әлі. Келінді тауып, нүктесін әдемілеп қойып, той жасап, енді халықтың көңілінен шығарып үйлендіру керек ол баланы. Иә, енді өзі қартайып қалды. Семіріп қажады. Иә, үйленгеннен кейін қинамайсыз ғой тайлақты, иә. Үйленгеннен кейін бе? Иә, болды, бала жетті, бетінен бір сүйіп қой. Өзімнің отағасы бар ғой қасымда. Балаларды бөлек шығарып, өзіміз өмір сүре береміз. Қалай ойлайсың, әйел адамның тілі ұзын болғаны жақсы ма, бойы ұзын болғаны жақсы ма? Сценарий бойынша үйде дегені болып қалған, күйеуді де өзіне бағындырған, баласына да билік бермейтін әйелдің образы. Бірақ дегенменен үшінші маусымда мен рұқсатымды берем дегеннен басқа біздің отағасының сөз жоқ еді ғой. Иә, иә. Қазір таластырып, келген қыздарға қарымды әңгіме айтып, сонда да мен аузын жауып отырам, өйткені ол өзгертуге болмайды ғой. Дегенмен менімен қабаттасып сөйлеп отыратын жағдайға жетті. Дегенмен қанша сөйлегеннің өзінде кейбір арасында бар ғой, мына дастарханның шетін ұрып, бұл үйде менмін. Жаңа қожайын екеуің де кетіңдер жабыңдар ауыздарын деген кезде мен кәдімгідей қорқып, өйткені біздің қазақтың ата дәстүр салты бойынша келе жатқан кезде бәрібір біз ер азаматтан асып ешқайда кете қоймайтынымызды, жеме жемге келгенде бәрібір соған бағынатынымызды көрсетіп тұру керекпіз. Ой, бір мақтап қойдыңыз ғой ер адам деп. Рахмет. Иә, рахмет. Жанар апай, негізі сіздің ойыңызша қазақтың идеальный келіні қандай болу керек? Жақсы жерге келген келін келін, жаман жерге келген келін келісап дейді. Егер келген келіннің он жерден жақсы болса да, істеген ісін, көрінген нәрсесін жіпке тізе берсе, ол жақсы болмайды. Енді келген келінді келінді бастан деп оны келе сала, оған бүкіл үйдің жұмысын мойнына іле салып керек жоқ. Ода адам баласы. Бұл жерде енді ененің білгірлігіне, соның көрегенділігіне байланысты. Не ексең сен орасың дейді. Келген келінменен егер жақсы болып, жақсысын асырып, жаманын жасырып, кейбір түсінуге келмейтін жерлерінде де тығырықтан шығатын қашанда жол болады, мен алға айтам. Жолдан шығатын жол тауып, үйдің берекесін асырып, білмегенін ақырындап үйретіп, келіндердің де түр-түр болады, сөйтіп, келінменен жақсы тіл табысса, ол келін
бәрібір елге мақтаулы келін болады. Ал егер тыжырынып көрінген жерінен бір қиқым шығып қалса да, қылшық шығып қалса да, соны осы үлкен трагедия қылып айтып керемет, өзінің қызына қарамай келінге жала жапқанда керемет қой көп енелер. Сөйтіп ора берсе, ол келіннің тілі шығады. Содан кейін саптаяқтан сарсу берді дейді ғой. Итаяқтан сарсу берді, бақпат енесін дейді. Сол қалай өзіңе бастайсын басын, аяқ солай аяқталар. Қошеметтеріңіз болсын. Әр шаңырақтың өзінің қожайыны болады деген сияқты. Біздің көрермендерге айтқым келеді, дегенменен әлі де тайлаққа кастинг жалғасады. Дұрыс па? Жалғасады. Жалғасады. Жалғасып жатыр. Иә, әр келінге осындай ана, осындай ене бұйырсын дейді. Ал қошеметтеріңіз болсын. Рахмет. Жанар апай, біздің өзіміздің тұрақты айдарымыз бар. Жанар апай. Караоке деп аталады. Қонақтар келіп, жаңағы өзінің бір, өзінің әнің емес, басқа әншілерінің әнін таңдайды да, жаңағы орындап береді. Менің бір ұсынысым бар сізге. Негізі сіздің шәкіртіңіз өзіміздің Мадина Садовакасова. Дұрыс па? Енді шәкіртім деп сен айтып жатсың ғой. Мен айтып шыққан кезде, сахнаға ең алғаш шыққан кездердегі Мадина, Қарақат, Ардақ, тағы Жазира жан болатын. Біз сіздің әніңізбен өстік деп, мен шәкірттерім деп күлем ғой саған. Сондықтан да енді Мадинаның бір әнін айтып бер, мен бір қызық қылайын. Айта аламын ба екен, айта алмаймын ба екен? Ең талымы әні негізі Мадинаның Жұлдызды түнде. Сол әнмен жарыққа шықты ғой Мадина. Көрейік па соны? Көреміз бе апай? Айта алмай қалса мен ренжімеңдер. Айта аласыз апай, біз сенеміз, айта аласыз. Жарайды. Қошеметтеріңіз болсын, құрметті ханымдар мен мырзалар. Жанар апайымыз Жанар Айжанова дәл осы студияда Шай Ішейік бағдарламасында Мадинаның Жұлдызды әнін орындауда. Қабыл алыңыздар. Жүрегімізді бөртеніп жаным, күн білген махаббаттың от боларын. Көзімде жұмбақ келетін сағым, неліктен көзім талмай көп қарадың. Жұлдызды түнде шаттанамын, қайтейін тебіреніп жатса жаным. Сол байқап отырмын ғой, мен домбырамды сен қайдан тауып алды деп. Мен өзім алдын ала алдыртып қойдым ба? Іздедіңіз ба апай домбырамызды? Домбырамды таба алмай жүрсем, сен алып кеткен екенсің ғой. Білдім ғой бізге келетін екеніңізді. Домбырамен әрине жақсы. Thank you.
қарапайым маған арнадыңыз ба? Сен өлең айтайық дегенге айтып кеттіңде жаңа өзім ойланып отырым. Осы 30 жылда сахнада бірінші рет мен отырып өлең айтыппын. Мен отырып айтпаймын өлең негізі. Түрегеліп айтатырмын. Сөйтсем отырып айтуға да болады екен. Қарас, бір нәрсеге бір нәрсе себепкер. Мен негізі отырып айтқаннан қысылатында міндетті түрде түрегеліп айтатырмын. Жанар апа, мен бір ойым бар. Құдай қаласа Алла амандығын беріп келін түссе, егер де тайлаққа. Мені Даниярды бет ашарышы жігіт ретінде шақырасыз ба? Мен қазір дәлдеп беремін сізге. Бір домбыраңыз, сіздің домбыраңызда ойнау арман ғой маған. Бет ашасың ба? Тыңдап көресіз ба? Рұқсат болса апа, мен сізге жақсылап тұрып бет ашып берейін. Келін түскен кезде мен... Мектепте жүрген кезде мен бет ашатынмын. Менің бет ашарымды тыңдап көріңіз оны, сынап көресіз қазір. Қошеметтеріңіз болсын қазір апай. Не, жоқ, жоқ, қазір мен көрейін. Маған арман. Егер қазір ұнаса, Жанар апай шақырасыз міндетті түрде. Көрпеңдікке иеңіз, қазақ атты елім бар, қазақ деген жерім бар, айналайын келін жанау. Халқымыз бен ұлтымызға бір сәлем. Ұнаса апай шақырасың депті. Бір талай тойда бет ашқан балаға ұқсайсың, е? Не, бет ашпаймын негізі, өзім жаттап алғам ғой, сіз келет деп, сіз келет деп жаттап алғам негізі. Дайын тұрсың ғой, керемет. Жанар апа, енді сахнан төріне шығайық. Нем білмеймін, мен уайымдап отырмын, бірақ дуэт шығатын сияқты. Көреміз ба? Көрейік енді. Көрейік. Ал, қошеметтеріңіз болсын. Менің өзімнің бір арнайы микрофоным бар да, микрофон. Сен билеп кеттің ба? Е, мен билеуді жақсы көремін. Өте, өлең басталғасын билекті. Қалай бастаймыз ба? Рахмет саған келдің шығарына, шай ішіп бағдарламасы. Браво! Жанар Айжанова, қошеметтеріңіз болсын. Жүріңіз апай. Заратустра бэнд керемет. Өзіңіздің бір әніңізді сұрасақ, сольный бір әніңізді жіберсеңіз. Отырып айтайын ба? Түрегеліп айтайын ба? Түрегеліп, сахна төріне шақырамыз, бірақ апай, шыны керек, рахметімізді айтамыз, студиямызға келгеніңіз үшін, мың алғысымызды білдіреміз. Жігіттің атынан бір сізге осындай үйіліп тұрып бір сәлем берем. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Мен шынмен түрегеліп айтайыншы. Бізбен бірге шай ішіңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Бұл жетінші арна шай ішік бағдарламасы. Келесі аптаға дейін сау саламат болыңыздар. Жайлаған жерай.
gezer.